Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен көрінісі ерекше творожный пирог дайындаймыз. Менің каналымдағы рецепттерді жіберіп алмау үшін каналға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырыңыз. Ең алдымен қамырын дайындаймыз. Ол үшін бізге ұн, жұмыртқа, қопсытқыш, шекер, какао, сары май қажет болады. Табаға ұнды салып, майды електен өткізіп, ұн мен майды жақсылап қолымыздың көмегімен араластырып аламыз. Артынан какаоны, шекерді, қопсытқышты, жұмыртқаны жарып, орташа жұмсақтықта қамыр илейміз. Иленген қамырды пакетке салып, жарты сағат морозильникке қалдырамыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Ол үшін бізге қаймақ, шекер, кукурузный крахмал, жұмыртқа, творог, ванилин қажет болады. Творогты ыдысымызға салып, артынан 2 ас қасық қаймақ саламыз, ванилинді, шекерді, кукурузный крахмалды, артынан жұмыртқамызды жарып, жақсылап бір келкі масса болғанға дейін араластырып аламыз. Қамырды біреуін үлкен, біреуін кішкене етіп кесіп алып, кішкене бөлігін ұшқалау етіп жайып аламыз. Жайылған қамырды кішкене домалақ размерде кесіп дайындаймыз. Қалған қамырымызды табаға жайып, салмасын құйып, жаңа кесіп дайындалған қамырымызды бетіне әсемдеп қойып, алдын ала қызып тұрған пеште 160 градуста 40-45 минут пісіріп аламыз. Біздің творожный пирогымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер, ас болсын.